тарихқа жазылмағанда тарих бар 1940 жылдың қарашасы еді итшығыс түсіп жатқан кезіміз орысша қазақша сауатым бар адютант едім бір күні казармаға шақыртты бар сенің қазақтарын келді шетінен тіл білмейтін мақаулар аудармашы керек деп кекете күлді шетінділер. бұл келген торғай мен қазақтар қазақтар екен үстерінде жалбағай тон аяқтарында жіппен шандыған байпақ басына түлкі тымақ киіп тонның сыртынан белбеу буа салған өңкей 18-19 жастағы өндірдей жастар көбінің сауаты шамалы адрес толтыра алмайды анығы қайда келгендерін білмейді әскери даярлықтан өтіп те жартпапты түнімен олардың жазған хаттарын толтырдым мыңға тарта адам үлгере алмай ертең деп рұқсат сұрап кеттім келесі күні келсем бәрін маңызды тапсырмаға дайындауға кетті деп күлет лейтенанттар әлі керіс етік киіп ауыл балаларына қандай маңызды әскери тапсырма жүктелуі мүмкін оны қарғыс атқан сол түні білді. бүгін фашистердің ұясын анықтайтын боламыз деді командирім арнайы мамандар картаға түсіріп отырады бәрі анықталғаннан кейін ауыр артиллерия шабуылға шығады біздің міндет қорқақтар пайда бола қалса соларды сабасына түсіру қою қараңғылық орнады орман шетінде тұрмыз алдымыз ашық аданқай сол маңда жаудың күші орналасқан деген ақпар бар бірақ тап қай нүктеде екенін білмегендіктен бір аптадан бер аңдысып жатқанбыз керет шабол белгісі берілді де орман ішінен тағы бір орман бөлініп шыққандай жөнкіле жөнелді құлағыма алға әруақ деген таныс дауыстар естілді фашистер де соны күтіп жатқандай жан жақтан прожекторлармен осқылып оқ жаудыра жөнелді сары тоны далпылдап түлкі тымағы жалпылдаған мыңдаған қызыл әскер баудай түссе де тоқтайтын түрі жоқ жауған оққа тайсалмай салып барады бір қызығы біздің жақтан мылтық дауысы шықпайды тек айғай мен ұран жарайсың қазақтарым деп командирім жатыр айсыған бір сағаттан кейін атыс тоқтады жау зоды орналасқан нүкте сәтті анықталып көп өтпей біздікілер атқылады бекініс салынды сөйтсе жаудың негізгі күшін анықтау үшін әкелінген бұл жігіттер келесі күні майдан болған жерге бардым мыңға тарта жігіт қолында таяқ қырылып қалыпты алды жау шебіне тақап барып жүз қадам жетпей шақит бопты біреуі тір қалмапты қаудырлаған тонын кебін қылып бір күн бойы көмдік деп сөзін аяқтады ардагер абылай мауданов оқыған қуат ахметжан